Ассалаумағалейкум, қадірменді көрермендер, эфирде қасиетті жұма күнінің қорытынды жаңалықтары. Жаңалық тізгіншілері Ерша Жаскелеңұлы және Нұргүл Жангелдіқызы. Қайырлы кеш, алдымен басты тақырыптар. Бүгін бизнесті дамытуға қатысты өткен парламенттік тыңдауда палата төрағасы Қасым Жомарт Тоқаев шағын және орта бизнестің ел экономикасының дамуына қосатын үлесін өсіру қажеттігін айтты. Облыстық мәслихаттың кезекті 9-шы сессиясы өтті бүгін. Самара Шымкент тас жолында болған жол көлік апатынан 5 адам зардап шекті. Жұлдыз шағын ауданының тұрғындары 2011 жылы орын алған су тасқыны қайталанады ма деп қауіптенеді. Тұрғындардың қорқуына не түрткі болды, тілшіміз біліп қайтты. Елдегі кәсіпкерлікті қарқынды дамыту қажеттігін бүгін Сенат қабырғасында қызу талқыланды. Бизнесті дамытуға қатысты өткен парламенттік тыңдауда палата төрағасы Қасым Жомарт Тоқаев шағын және орта бизнестің ел экономикасының дамуына қосатын үлесін өсіру қажеттігін айтты. Кәсіпкерлікпен айналысуға мектеп партасынан үйрету керек деген ойын ортаға салды сенатор. Ал бизнес қауымдастығы болса, мемлекеттің қолдауын сұрап сенаторларға қолқа салды. Толығырақ тілші репортажынан. Бұрынғы кеңес одағының қоластынан шыққан елдерде кәсіпкерлік әлі күнге дейін алып сатарлық деген ұғымды білдіреді. Ал дамыған елдерде мұндай кәсіп ел экономикасының дамуына бірден бір үлесін қосып отырған сала болып табылады. Статистикаға жүгінсек, Қазақстанда шағын және орта бизнес ішкі жалпы өнімнің 25% ғана құрап отыр. Ал батыс елдерінде бұл көрсеткіш 99%-ға жетіп жығылады. Шағын және орта бизнес еуропалықтардың жартысын жұмыспен қамтып отыр. Сенат төрағасы Қасым Жомарт Тоқаев кәсіпкерлікпен айналысуға мектеп қабырғасынан үйрету қажет деген ойда айтады. Ал бізде экономика әлі де шикізатқа тәуелді дейді ол. В экономике нашей страны по-прежнему доминирует крупный бизнес. Ел экономикасында әлі күнге дейін ірі бизнес басымдық танытып отыр. Әлі күнге дейін мұнайға, тау-кен өндірісіне иек артып отырмыз. Бұл жерде нақты әртараптандыру туралы айту мүмкін емес. Ал шағын және орта бизнестің елдің ішкі жалпы өніміне қосып отырған үлесі 25%-дан аспай отыр. Ол ауыл шаруашылық және сауда саласынан келіп жатыр. Дамыған елдерде орташа және шағын бизнес экономиканың негізін құрап, ішкі жалпы өнімнің 50% құрайды. Бизнес қауымдастығы мемлекет кәсіпкерлікті қолдай отыра халыққа мүмкіндік береді деген ойын ортаға салады. Егер мемлекет шағын және орта бизнестің бой көтеруіне қолдау жасаса, ол бірден ел бюджетін толтыруға, халықты жұмыспен қамтуға жол ашар еді. Осылайша ірі бизнес емес, шағын бизнес экономиканың дамуына көп қолдау болады дейді сарапшылар. Бірақ елде бизнесті қолдайтын ұзақ мерзімді арзан ақша жоқ деп қынжылды кәсіпкерлер палатасының төрағасы. Нацбанк должен не только заниматься инфляционным таргетированием. Ұлттық банк тек девальвация жасаумен айналыспай, экономиканың өсуімен айналысу керек. Бұл маңызды мәселе. Сенат мемлекет басшысының ұсынысымен Ұлттық банк төрағасын тағайындауды келісім беретін орган екенін білеміз. Бүгінгі талқылаудан кейін бұл проблемаларды сенаторлар бақылауға алады деп сенемін. Себебі капиталдың қолжетімділігі өте қажет. Әрине оңай шаруа емес, дегенмен алға жылжитын уақыт келді бізге. Тіпті дағдарыс кезінде бірден ірі бизнес құлдырауға ұшырайтын сөзсіз, себебі ол әлемдік бағаға тәуелді. Ал шағын және орта бизнестің жоғалтары шамалы. Шағын бизнес жоғалтқанын басқа жолмен де табады. Дегенмен отандық бизнестің дамуына импорттың тым көптігі де тежеу болып отыр. Егер сырттан келген тауар түрі азайтылса, отандық бизнес оның орнын толтыруға дайын, дейді Мырзахметов. Для импортозамещения мы выбрали отрасля. 12 триллионов есть. Импорттың орнын толтыратын салаларды таңдап қарадық. 12 триллионға сатып алынды. Бұл елдің екі бюджеті импорт жаулап алған. Біз бұған нақты келуіміз керек. Бизнес өз жауапкершілігін міндетін нақтылап алу керек. Бұл орайда мемлекет бизнесті ұзақ мерзімді келісіммен қамтуы тиіс. Әсел Мәбілденова, Ғайынзат Оспанов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Енді мұғалімдер біреудің жұмысын істемейтін болады. Яғни карталарды, жол жүру билеттерін жинап, үй-үйді аралап, тексеріс өткізіп, уақытты сарп қылып жүретін ұстаздар осы жұмыстан босатылмақ. Бұл жөнінде білім және ғылым министрі Ерлан Сағадиев Елордада өткен алқа мәжілісінде айтты. Министр сондай-ақ қағазбен есеп беруден бас тартамыз деп дегенді айтты. Бірақ бірқатар мәселе бар. Бірінші кезекте мұғалімдер тексеруші органдардан қорқады. Біз мұғалімдермен және мектеп директорларымен сөйлестік. Олар біз қағаз журнал қолданамыз, себебі қорқамыз, дейді. Міне оларға, ал қағаз журналға тыйым салсам ше десем, біз түнделетіп толтырамыз, себебі бұл ақша ертең басымызды кесіп алады деп жауап береді, дейді алқа отырысында министр. Мұғалімдер қорқыныштан арылу үшін Сағадиев қаржы министрлігі мен бас прокуратураның конструктивті хаты немесе бұйрығы дайындалған жайлы айтты.
Осы құжат бойынша тексерушінің қағаз түріндегі есепті тексеруге құқы жоқ. Бұл орайда Қаржы министрлігі де осы ереже бұзылса, осы іспен айналысатын болады. Айта кетейік, бөлім министрлігі қағаз түріндегі сынып журналдары мен күнделіктердің ерікті түрде қолданылатынын айтқан болатын. Қазіргі жаппай электронды күнделікке көшу жүріп жатыр. Ал мұғалімдерді біреудің жұмысын атқарудан босатамын деп отыр министр. Еще одна важная задача – это запретить заставлять. Тағы бір маңызды міндет – мұғалімдерді өз саласына жатпайтын жұмыстармен айналысуға мәжбүрлеуді тоқтату керек. Бұл көлемді жұмыс, алайда біз осыған кірісеміз. Бүгінде біз мұғалімдердің сараптамаларды, карталарды, жол жүру билеттерін жинайтынын, тексеріс өткізетінін білеміз. Бірінші кезекте тексеріспен айналысуды, статистикалық мәліметтерді жинауды тоқтатамыз. Механизмді жасап алып, үкіметпен бірқатар қаулы шығартамыз. Бұл арқылы басқа органдар мұғалімдердің еңбегін пайдалана алмайтын болады. Батыс Қазақстан облысының жеті ауданының жолын жөндеуге бюджеттен қосымша тағы 1 миллиардтан астам қаржы бөлінді. Сондай-ақ өңірдің тағы 22 елді мекеніне ауызсу тарату үшін жобалық сметалық құжат әзірленбек. Осы және өзге де жағымды жаңалықтар бүгін облыстық мәслихаттың кезекті 9-шы сессиясында сөз болды. Алайда алқалы отырыста сөз алғандар арасында басқосуға жергілікті дайындалмай келіп сөгіс алғандар да табылды. Қонар Мұсағалиева тарқатады. Облыстық мәслихаттың кезекті сессиясында ең алдымен 2017 жылға арналған облыстық бюджетті жалпы сомасы 13 миллиард теңгеге дейін ұлғайту ұсынылды. Ал ұлғайтылып отырған қаражат мемлекеттік органдарды материалдық техникалық жарақтандыру және күтіп ұстауға, білім саласына, денсаулық сақтау мен мәдениет саласындағы шығындарға бағыттау жоспарланып отыр. Мемлекеттік құнды қағаздар шығарылымы түсімдерінің қаражаттары есебінен 4 несиелік тұрғын үй объектісінің құрылысы аяқтауға 2 миллиард 453 миллион теңге бағыттау жоспарлануда. Бұл орайда депутаттар тарапынан да өңіріміздегі ең өзекті мәселе жол сапасын көтеруге байланысты бірқатар пікірлер келіп түсті. Облыстық мәслихат депутаты Қатауолла Ашығалиев өңірдегі газ тарифінің тым қымбат екендігінде айтып қынжылады. Оның айтуынша, көгілдір отын таратып отырған мекемелер бағаны тым шарықтатып қойған. Мына біздің жайық тепл энергия өте былай қарағанда тәртіпсіздік жасап жатыр. Газ анализатор деген прибор қою керек. Со газ анализатордың бойынша теплотворная способность газа. Оған 1 миллион куба газ жап, а положенный гекакалорий тепла или мегаватт электроэнергии ал алмайсың. Негенсен газа теплотворная способность ГОСТ-қа сәйкес келмейді. Біздің облыстағы газдың бағасы, біздің көрші Атырау, Ақтөбе, Маңғыстау облысына қарағанда әлде қайда қымбат. Ол қымбаттық мен ойлаймын, былай қарағанда сұмдық қой. Халық қалаулысы қозғаған жол мәселесі бүгінде біртіндеп шешіліп жатқандығы мәлім. Десе де облыстық мәслихат отырысында жеті аудан мен Орал қаласының автожолдарының жағдайын жөндеуге қосымша тағы 1 миллиардтан астам қаражат бөлінді. Өңір депутаттарының қатысуымен өткен жиын барысында діни экстремизм мен терроризмге қарсы бағдарлама да талқыланып үлгерді. Облыстық дін істері басқармасы басшысының сөзіне сүйенсек, биыл халыққа дәстүрлі дінімізді сауатты насихаттап, білгір имам дайындау жеті қолға алынған. Сондай-ақ бүгінде Қазан қаласында білім нәрін сусындап жатқан орыс тілді дін мамандарының да елге оралуы күтілуде. Ақпаратты түсіндіру жұмыстарын 5 түрлі қолданып келеді. Түрлі форматтағы іс-шаралар, бақ арқылы жұмыс, түрлі мақсаттық топтарға арналған баспа өнімдерін алдыру, басып шығару және тарату. Республикалық ақпаратты түсіндіру топтарын беделді теологтарын мен исламтанушы мамандарын өңірімізге шақыру арқылы жұмыстану. Бұл сала бойынша да депутаттар белсене ұсыныстар білдіріп, терроризмнің алдын алуға бөлінген 2 миллион теңгені асынғандарын да жасырмай жатты. Аталмыш пікірлерді облыс басшысы да құп көріп, бұл ұсыныстардың әлі де қарастырылатынын мәлімдеді. Ал кейіннен сөз алған облыстық табиғи ресурстар және табиғат пайдалануды реттеу басқармасының басшысының ортақ су пайдаланудың қағидалары мәслихат сессиясы төрағасының көңілін көншітпеді. Оның айтуынша, баяндама барлық қате-кемшіліктермен бірге көшіріліп алынған. Ал облыс әкімі бұл басқарма басшысына сөгіс жариялады. Дәулетжанов объявляется выговор за то, что элементарные рабочие моменты не обеспечили. И мәслихат прошу неотработанные вопросы не выносить на сессию. Бұдан бөлек сессия барысында облыстық қазақ драма театрына мәдениет қайраткері КСРО және Қазақстанның халық әртісі Қадиша Бөкеевінің есімін беру туралы шешім қабылданды. Ал қалалық номер 30-шы мектепке Батыр апамыз Хиуаз Доспанованың есімі берілсе, Сырымдағы аудандық кітапхана енді қаламы қарымды жазушы Мұқадес Исламғалиұлының атымен аталмақ. Қонар Мұсағалиева, Айбулат Жағыппар, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы.
Қазақстан халқы ассамблеясының қоғамдық келісімі кеңесінің кеңейтілген отырысы өткізілді. Жиынға Батыс Қазақстан облысының әкімі Алтай Көлгінов қатысып, 2016 жылы атқарылған жұмыстарын қорытындылап, биылғы жылға жаңа жұмыс жоспарын бекіткен болатын. Қоғамдық келісім кеңесінің жұмысы енді жаңа бағытты өрбейтін болды. Бұл туралы арна тілшісі тарқатып береді. Елдегі тыныштық пен ынтымақты сақтау мақсатында бірнеше жобалар қабылданып, түрлі ұйымдар құрылып жатыр. Сондай топтың бірі осы қоғамдық келісім кеңесі. Ассамблеяның жанынан ашылған қоғамдық келісім кеңесі былтыр бірнеше жоба өткізген. Бүгінгі жиында 6 мәселе қаралды. Осы жылдың көктемінің 3 айын қайырымдылық айына арнағанымызды білесіздер. Сондықтан да осы ассамблеяның атынан да осы мәселеге үлкен қолдау күтеміз. Әсіресе ассамблеяның атынан, соның ішінде бүгінгі қоғамдық келісім кеңесінің атынан белсенділік танытсаңыздар жақсы болар еді. Себебі ассамблея әрдайым татулық пен бірліктің белгісі болып қала берді. Сондықтан сіздердің ауызбіршіліктеріңіз біз үшін әрқашан маңызды. Қоғамдық келісім кеңесінің мүшелері елдегі татулық пен бірлікті сақтап қалуда басты рөлді атқару керек. Сонымен қатар қоғамдағы өзге салалардағы өзекті мәселелерге белсенді араласып отырғандар абзал. Әсіресе қазір жиі айтылып жүрген қайырымдылық шараларына белсенді қатысып, елге қолғабыс қылуға жұмыстану керек деді облыс әкімі өз сөзінде. Ал қоғамдық келісім кеңесінің өткен жылғы есебін берген төраға өз сөзін былай жалғады. Елбасының саясатын жүзеге асыру мақсатында облыстық қоғамдық келісім кеңесі құрылған болатын. Елдегі татулықты, қоғамдағы тыныштықты насихаттау мақсатында бірқатар шараларды жүргізіп келеміз. Олардың қатарында дөңгелек үстелдер, конференциялар, форумдар, тіпті апта сайын мерекелік кештер өтіп тұрады. Біз биылғы жоспарымызда да елдегі татулықты, бірлікті насихаттау бағытында жұмыстарымызды жүргізе беретін боламыз. Жиын соңында қоғамдық келісім кеңесінің биылғы жұмыс жоспары бекітіліп, қарар қабылданды. Жанат Көшінбай, Нұрлан Қонашев, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Батыс Қазақстан облыстық кәсіпкерлік палатасының ғимаратында кәсіпкерлердің құқығы туралы жиын өтті. Жиын барысында жеке кәсіппен айналысып жүрген кәсіпкерлердің жұмысында кезігіп отырған кедергілер сөз болды. Соның ішінде мектепке дейінгі ұйымдар ашып, жұмысын дөңгелетіп отырған кәсіпкерлердің базынасы тыңдалды. Қазір мемлекеттік жекеменшік серіктестік аясында балабақша ашу ісі жақсы жолға қойылып жатыр. Бұл өз кезегінде балаларды балабақшамен қамтуда үлкен көмек. Мысалы, Орал қаласында 15 мың бала балабақша кезегінде тұр. Десек те, біздің облыс республика бойынша баланы балабақшамен қамтамасыз етудің алдыңғы қатарында аймақтар қатарында екен. 16 по 19 год. Қазір алдымызда 3 жастан 6 жасқа дейінгі балаларды толыққанды балабақша тәрбиесімен қамтамасыз ету мәселесі тұр. Соның ішінде 3 жастан 6 жасқа дейінгі аралықтағы балаларды 100%-ға біз балабақша мәселесімен қамтуға тиістіміз. Себебі осы 3 жас пен 6 жас аралығы балаларға мектепке даярлауға қажетті жас мөлшері ой есептеледі. Балабақша демекші әділдік іздеген ана арнамызға хабарласты. Орал қаласының тұрғыны Гүлмарал Рахметтолла қызы. Нұрәділ есімді баласы нөмірі 19 мектеп жанынан ашылған шағын орталықтан басы жарақаттанған күйде оралды деп шағымданады. Ашынған ананың айтуынша, бүлдіршін шағын орталықтан оралғанда бірнеше мәрте құсқан. Ал жедел жәрдем дәрігерлері болса, баланы бірден аурухананың нейрохирургия бөлімінің жарақаттану бөлімшесіне бағыттап, миы шайқалған деген диагноз қойыпты. Бүгінде мектептің қалалық білім бөлімінің табалдырығын тоздырған ана шындық іздеп жан ұшырып жүр. Ал білім бөлімінің мамандары қызметтік тергеу жұмыстарының жүріп жатқандығын айтып құтылды. Үйге алып келгеннен баламды шешіндірдім. Сол мезетте мен көрдім баланың басындағы жаңа көгергенін. Бала өзі айтып тұр. Апай ұрды мені. Мен садикке бармаймын, мама. Мен оған бірақ көп мән бере қойған жоқпын. Тамағымды жасап, жаңа неткен бір 15-20 минуттан кейін бала құсты. Тағы да құсты. Бірақ болмағасы мен жедел жәрдем шақырттым. Не талап еткенде, біріншіден жаңағы шындық, әділеттілік. Екіншіден балабақшаға бармаймын дейді. Ал дальнейшее время, болашақта қандай болады әлі? Мен қорқамын жұмадан кейін. Мен сенбеймін. Енді қылмыстық оқиғалар хроникасына кезек берсек, өңірімізде автокөлік ұрлығы белең алып кеткені белгілі. Тіпті түрлі көліктерді тонайтын сериялық қылмыскерлер де ұсталған көрінеді. Бұл қаншалықты рас? Күдіктілердің айыбы анықталды ма? Иә, Нұргүл, бүгінде қылмыскерлер ұсталып, басқа да қылмысқа қаншалықты қатысты екендері тексерілді. Бұл жөнінде ары қарай өзің толықтырып өтсең. Рахмет, Нұргүл. Қайырлы кеш, құрметті телекөрермендер. Эфирде оқыс оқиғалар хроникасы. Жергілікті тәртіп сақшылары бірнеше мәрте көлік ұрлаған қылмыскерлерді құрықтады. Жуырда ғана олар Строитель шағын ауданы маңындағы Hyundai Accent маркалы темір тұлпарды айдап кеткен. Ал бұл істі тергеу бүгінде күдіктілердің тағы бір 4 автокөлік ұрлау ісіне қатысы бар екендігі анықталған көрінеді. Осындай құрылғымен ашқан автокөлікті бұл Ресей Федерациясының Самара қаласынан
тапсырыс арқылы сатып алғанда 4 автокөлікті осындай құрылғымен ашып айдап кеткен. Денесіне пышақ сұғылған нәресте қоғамда жан-жақты талқылануда. Естеріңізде болса, таяуда ғана 102 кезекші нөміріне операторына қаладағы көпбейінді облыстық балалар ауруханасына сәбидің денесіне пышақ сұғылғандығы жөнінде хабарлама келіп түскен болатын. Ал тексеру кезінде 1987 жылы туылған Б есімді азаматша 4 жасар ұлына қасақана қылмыс жасағандығы болғаны белгілі болды. Бүгінде аталған әйелге қатысты қылмыстық іс қозғалып үлгерген. Орал қаласының қамқоршылық және қорғаншылық органының шығарған қаулысымен 17 ақпан күні сәби Орал қаласындағы кәмелетке толмағандарды бейімдеу орталығына орналастырылды. Қазіргі уақытта тергеу амалдары жүргізілуде. Аталған әйелге қатысты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 140 бабы 2 бөліміне сәйкес қылмыстық іс қозғалып, одан ешқайда шықпау туралы қолхат алынды. Атырауда көктемде ерген қар және жаңбыр суы салдарынан 56 учаске су астында қалуы мүмкін. Қаланың түрлі жерлерінде орналасқан 56 учаскенің 11-і аса қауіпті болып табылады. Бұл аумақтарда тек тұрғын үйлер ғана емес, мектептер де, балабақшалар да орналасқан екен. Ал Астанада әйел адамды көлік қағып кеткен. Куәгерлердің айтуынша, оқиға Кенесары көшесінің бойындағы жаяу жүргіншілерге арналған жолдан өтіп бара жатқан кезде болған. Бүгінде зардап шеккен әйел адам ауруханаға жеткізіліп үлгіріпті. Медициналық көмек алған соң үйіне шығарылған екен. Қазір полиция барлық тергеу амалдарын жүргізіп жатыр. Құрметті телекөрермендер, бүгінге бізге келіп түскен қылмыстық ақпараттар тізбегі осындай болды. Айтып келмейтін апаттар мен айналаңыздағы алаяқтардан абай болғайсыздар демекпіз. Нұргүл, кезек өзіңде. Рахмет, Қуанар, ал біз қорытынды жаңалықтар топтамасына қайта оралсақ. Жермашыншы ақпан күні Самара Шымкент таш жолында болған жол көлік апатынан 5 адам зардап шеккен. Осы күні сағаттанғы 7-лер шамасында Volkswagen Vento маркалы көлігімен Батыс Қазақстан облысы ішкі істер департаменті жергілікті полиция қызметінің патрульдік автокөлігі соқтығысқан. Зардап шегуші шенділер ауруханаға дереу жеткізіліп, ал Volkswagen көлігінің жолаушылары ауруханаға тек арна тілшілерінің араласуымен ғана жатқызылған болатын. Қызметтік мансап пен атақ, қызметтік құжат болмаса, сонда адамдар арам өлеме. Жағдайдың анықтанғанын Жанат Көшкінбай біліп қайта сюжетке зер салайық. Самара Шымкент тас жолының бойында болған жол көлік апатынан Volkswagen Vento маркалы автокөлігіндегі 2 жолаушы зардап шеккен. Солардың бірі осы Медет Төлеушев. Ауруханаға жеткізілген Медетті тексерген дәрігер денсаулығын жақсы деп үйіне қайтарып жіберіпті. Алайда жігіт өзігінен жүріп тұра алмайды, оны жолдастары қолтықтап тіреп тұрды. Бізді выпис етеді, здоров деп. Ештеңе ауырып тұрған жоқ сенде де. Да. Бір обезболивающий әрінекті мысалы былай қарасам. Бірақ ауырып тұр іште осы басы. Соған түсінбейміз. А өздері жатыр анде екі. Біздер дейтін сыртта кәлескімен жүрді. Жол апатынан жалпы саны 5 адам зардап шегіп отыр. Оның ішінде 2-і полиция қызметкері. Дәрігерлер полиция қызметкерлерін дереу ауруханаға орналастырғанда, ал Volkswagen көлігіндегі жолаушыларды үйге қайтарып жіберген. Сонда айтқандары дендерін сау, ауруханаға жатудың қажеті жоқ деген қорытынды шығарыпты. Алайда үйіне жеткен Жаслан Екудаевтың жағдайы күрт нашарлаған, дене қызуы көтеріліп, қан құса бастағанын айтады. Үйге келген жедел жәрдем көлігі де Жаслан Екудаевты ауруханаға апарудан бас тартқан, жағдайын қалыпты деп қалдырып кетіпті. Ауруханаға жату үшін бірнеше есікті қағып, кешке дейін білер шыққан зардап шегушілер кімнен көмек сұрарын білмей дал. Біздің алдымыздан бір машина өтті. Ол өтіп кетті. Анжаттан тағы бір машина шығады. Слабый фар, он ближний мимо бакиатр, но без сирены был. Ну там хотя сказали, больница болғанда сирены включены был. И типа мы дальним ехали, оған қарсы. И олар аслепить етіп, бізді виноват қылып тұр, короче. Олар уже бір мен қарағанда уже. Я думаю, изначально кочкадан қашып жатыр деп ойладым. Оказывается, он уже вот ехал и прямо на нас направил, как будто специально. И вот после этого удара уже. Мен балам деген әсіләсін демала алмай қан құсып жатыр. Білмеймін не істеймін. Істеуге болады оларға. Мынандай состояниені көріп тұрып келді, кетті, болды. Мана еще бірінші мен даже білген жоқпын, бірінші бұндай авария болған. Таңертең даже мен баламды больницаға қабылдама, ана Медеттің мамасы алғызған айтып. Сонда олар бәрі осындай болып қансырап бір мәшенің ішінде болған жағдай ғой осы. Ананың баласы бар, ол бар, жаңа әділет бар үшеуі. А мына бала ішінде бірінші орында болғанда мынандай болып тұр. А соны алмай жаңағыдай қылып.
шығарып жіберген больницаға. Кешкі сағат 5-те Екудаевтың жағдайы нашарлап, ол өз аяғымен Орал қаласындағы көппейінді ауруханаға жеткен. Қазір Екудаевты дәрігерлер миы шайқалған деген диагнозбен ауруханаға жатқызыпты. Ал Volkswagen Vent автокөлігінің жүргізушісі қазір аурухана төсегінде жатыр. Жол көлік оқиғасы салдарынан 5 адам зардап шекті. Оның 3-і қазіргі таңда амбулаторлық ем қабылдауға жолданды. Яғни бұлардың жағдайлары стационарда ем алуға жатпайды. Жағдайлары қанағаттанарлық. Дегенмен 2 пациент түрлі дене жарақаттарымен қазіргі таңда облыстық клиникалық ауруханада және де көпбейінді қалалық ауруханада ем шара қабылдап жатыр. Жағдайлары қанағаттанарлық, ауыр емес, дәрігерлердің жіті қадағалауында. Батыс Қазақстан облысы Ішкі істер департаментінің баспасөз қызметінің берген ақпаратында жол көлік апатына қатысты былай делінген. Самара-Шымкент тасжолының 276 шақырымында Volkswagen Vento маркалы автокөлігінің жүргізушісі көлікті басқара алмай жолдың қарсы бағытына шығып кетіп, жергілікті полиция қызметінің патрульдік көлігіне соғылды делінген. Алайда оқиға куәгерлері мұнымен келіскісі жоқ. Оқиғаның ақ қарасы арнайы қызметтік тергеу амалдары аяқталғасын белгілі болады. Жанат Көшкінбай, Нұрлан Кунашев, Ербол Аманшин, Рустам Жұмашев, ТДК Ақтөбе телеарнасы. Зеленов ауылындағы Шаған өзенін кесіп өтетін жаяу жүргіншілерге арналған көпір құрылысы аяқталды. Алайда тұрғындарға оны пайдалануға әзірше рұқсат етілмейді. Яғни нысан қолданысқа тапсырылмаған. Алайда ауа райының күрт жылуына байланысты мұздақтың беті еріп, өзеннің арғы бетіне жетемін деп суға батып кете жаздаған жағдайларда тіркелген. Абырой болғанда мұзды суға батқан қарияны нысан құрылысына жұмылдырылған құрылысшылар алып шығып көмек берген. Жаңа көпірдің құрылысымен арна тілшісі арнай танысып қайтты. Құрылыс жұмыстары өткен жылдың күзінен басталған жаяу жүргіншілер көпірі бүгінде тұрғындардың қолданысына тапсырылғалы тұр. Әзірше құрылысшылар ұсақ түйек жұмыстарын аяқтауда. Ал тұрғындар болса бір жағадан екінші жағаға мұздақтың үстімен жүріп өтуге мәжбүр. Соңғы кездегі ауа райының жылып сынап бағанасы көрсеткішінің көтерілуіне байланысты қаһарлы қыста қалың болып тұрған мұздың жібігенін байқауға болады. Жақын арада еріген мұздың бойымен жүріп өтемін деп ауыл тұрғынының суға батып кете жаздаған жағдайы да тіркелген. Біздер мына жұмысқа барып келуге кішкене осы мұздан қорқамыз. Қазір күн жылынып кетті, мынау кішкене асты өже деген жұмсап жатыр. Соны енді жылдамда бана мостыны бітіріп халыққа берсе деген ұсынысымыз бар енді. Мердігерлердің айтуынша, көпір мен оған қосалқы тұрғызылған жаяу жүргіншілер көпіріне бюджеттен 55 миллион теңге қаражат бөлінген. Ал Асан ауылы маңындағы көпірді тұрғызуға қазынадан 35 миллион қаражат шығындалыпты. Аталмыш нысандар тұрғындар қолданысына келесі аптада тапсырылуы тиіс. Күні бүгінгі көпірді құрылса аяқтала келді. Енді сол салыватқан мердігерменен мына құрттай жет келіп комиссионы келіп ауданның нелер келіп қарап кейбір жаңағы жетіспейтіндерін әлі бітірмегендеріне жаңағыдай сондай ұсыныстар айтылды. Олар сол ұсыныстардың барлығын орындағаннан кейін барлығын сол көпір ашылады. Айта кетелік, Зеленый ауылының тұрғындарын облыс орталығына жетуін қамтамасыз ету мақсатында арнайы көлік қатынасы қарастырылған. Ұзындығы 109 метрді құрайтын көпірдің құрылысы толықтай аяқталды. Ендігі кезекте Зеленый ауылының тұрғындары облыс орталығына жету үшін осы көпірдің шарапатын көретін болады. Айдана Мауленқызы, Махамбет Қансултанов, Александр Грабарев, ТДК Қырғы телеарнасы. Құрманғазы көшесі 102-ші мекен жайында орналасқан көпқабатты үйдің тұрғындары күннің жылуынан қорқады. Жұмысын абыроймен атқармайтын мердігердің жауапсыздығынан бүгінде аталған мекен жайдың халқы шұрық тесік шатырдан зардап шегіп отыр. Еріген қар 5-ші қабаттан 1-ші қабатқа дейін жеткен. Төбеден сорғалаған су тұрғындардың мазасын кетірді. Себебі бұл жылда қайталанатын жағдай. Өткен ғасырда бой көтерген ғимараттың шатырына 2010 жылы мемлекеттік бағдарлама аясында жөндеу жұмыстары жүзеге асқан. Шатыры жанарса да мәселесі шешілмеген тұрғын үйдің қазіргі күйін арна тілшісі көріп қайтты. Көктем келер келместен шатырлардан су кеткен Құрманғазы 102 мекен жайы бойынша орналасқан көп қабатты үйдің тұрғындарынан маза кетті. Аталған 5 қабатты тұрғын үй 40 жыл бұрын бой көтерген. 2010 жылы мемлекеттік бағдарлама арқылы тұрғын үйдің шатыры жөнделді. Алайда осы жылдар аралығында баспана иелері жылдағыдай жауын мен қардың суынан зардап шегіп келеді. Ересектерді айтпағанда кішкентай бүлдіршіндер де үйдегі ылғалдың салдарынан ауруханадан шықпайтын көрінеді. Ал 5
бесінші қабатта тұратын 60-ты алқымдаған бірінші топ мүгедегінің жағдайы тіптен нашар. Бұл жылда қайталанатын дәстүрлі құбылыс тереді. Күзгі жауын мен қыс бойы жауған қар пәтерлеріміздің шатырынан ішке кіреді. Шатырдың суы 5-ші қабаттан бастап 1-ші қабатқа дейін жетеді. Біздің үйдің барлық тұрғындары зардап шегіп отыр. Денсаулығымыз нашарлай бастады. Жыл сайын біздің шатырды жөндегендей болады. Алайда шатырдың суы еш тоқтаған емес. Әкімдікке де арыз жаздық. Құрманғазы көшесі 102-ші үй 2010-шы жылы төтенше жағдайларды алдын алу бағытында жөндеу көрген тұрғындар шатырын сапасыз жөндеген мердігер компаниямен соттасып, іс тұрғындардың пайдасына шешіліп, тіпті зардап шеккендер өтемақы да алыпты. Десек те, өндіріп алған қаражаттары шатырды кері жөндеуден артылмаған. 2010 жылы Жандаусы атты мердігер компания шатырымызды жөндеген болатын. Жөндеу жұмыстары сапасыз. Біздің тұрғындардың көбі сотқа шағымданып, жеңіп шықты. Мердігер компания бізге өтемақы төледі де, кейін табандарын жалтыратты. Олар сапасыз шатырды қалпына келтіруден бас тартып отыр. Жылда осындай жағдай қайталанады. Мен ПИК-ке де тұрғын үй инспекциясы арыздандым. Ал пәтер иелері кооперативі болса, аталған үйдің шатырынан қарды толығымен тазалап қойғандарын айтып әлек. Үйдің шатырындағы қарды толығымен тазалап болдық. Біздер біреудің қателігі үшін жауап бере алмаймыз ғой. Жауапкершіліктен жырдай мердігер компаниямен әрбір тұрғын соттасты. Кейін екі тарап ортақ келісімге келді. Бұл үйдің шатырын аз-азмаз жөндеуге келмейді. Толыққанды жұмыс істелу керек. Шатыр мәселесі жуық арада шешіліп, құзырлы мекеме мамандары жағдайды қолға алса игі. Ажар Хамитова, Ербол Аманшин, Александр Грабарев, ТДК 2 телеарнасы. Жылды шағын ауданның тұрғындары 2011 жылы орын алған су тасқыны қайталанады ма деп қауіптенеді. Олардың айтуынша, биылғы қар жинау жұмыстары былтырғы жылдағыдай тиісті дәрежеде жүріп жатқан жоқ. Алайда қала коммуналшылары жағдайдың қатаң бақылауда екенін жеткізіп, тұрғын үйлердің суға кету қаупін алдын алуға тырысатындарын мәлімдеді. Толығырақ келесі бейнематериалда. Бір аптадан бері өңірімізде жылы ауа райы сақталды. Ал алдағы демалыс күндері ауа температурасы плюс 5-ке дейін жетеді деген болжам бар. Жылды шағын ауданында жыл сайын еріген қар суы көшелерді басып, уақытылы қозғалмаған коммуналдықтардың салдарынан көпшілік зардап шегіп жатады. Тұрғындардың жылдағы жағдай қайталанады ма деп зәрелері жоқ. Жайық таза қала жауапкершілігі шектеулі серіктестігі өз кезегінде арнайы техника кез келген төтенше жағдайға сақадай сай деп сендіріп отыр. Десек те тұрғындар бұл мәлімдемеге күмәнмен қарайды. Біздер жер деңгейін 1 метрге көтердік. Өткен жылы коммуналшылар жолдарымызды қиыршық тастармен көмкерді. Биыл мінеке екінші рет келіп қарды тазартуда. Ертең қар еру ұлғайған кезде олардың үлгеретіндеріне күмәнім бар. Жол тазалаушы жұмысшыларға жергілікті тұрғындар бағыт-бағдар беруде. Шағын аудандағы арық жүйесінің тапшылығынан қар суын тарту қарастырылмапты. Деп келеді, тазалайды емес, тазаламайды деп айта алмаймын. Тек жолдың үстін тазалайды, жолдың жаны солаймен қалады. Арықтарды бір екі-үш үйдің алдында арық бар, оны алатта тек қана үй жаққа тазалайды. Бүгін мұны білмеймін, сіздер келгесін ба, тек қана жол жаққа тазалап атыр. Жылды шағын ауданындағы бой көтерген тұрғын үйлердің басым бөлігі ойыста орналасқан. Сол себептен бұл аумақтың қауіптілік деңгейін коммуналшылар жасырмайды. Жергілікті аумақтың рельефінің ерекшеліктеріне сәйкес кейбір үйлер ойыста орналасқан. Сондықтан су тасқыны кезінде ерекше сақтықты талап етеді. Биылғы қыстағы қардың молынан жауы салдарынан қар тазалау жұмыстары мерзімді жүріп отырды. Қазіргі таңда көшедегі қарларды тасып, шығару жұмыстары жүргізілуде. Айта кетелік, алдағы наурыз айында күн жылынып, қар белсенді ериді. Айдана Мауленқызы, Ербол Аманшин, Александр Грабарев, ТДК 2 телеарнасы. Ағымдағы жылы аймағымызда жауын шашының мөлшерден көп түсіп, қардың қалың жиналуы ертеңгі ерте көктемде өңір тұрғындары үшін қауіп тудырып, жауапты орындарды әбігерге салып қинауы мүмкін. Аталған мәселе көбінесе қала аумағындағы саяжайларда қоныстанған тұрғындарды үрейлендіріп отыр. Сол себептен бүгін жергілікті төтеншеліктер саяжай қауымдастықтардың төрағаларын жинап, айтып келмейтін апаттан сақтанудың басы қандай жағдайда халықты дер кезінде хабарландырып, апаттан аман алып қалудың жолдарын түсіндірді. Толығырақ келесі бейнематериалда.
Қазір қала аумағындағы бірнеше саяжай қауымдастықтарында барлығы 11 мыңның үстінде тұрғын қоныстанған. Және олардың барлығы дерлік бетін әрмен қылсын, егер оқыс оқиға бола қалған жағдайда су басу қаупі бар аумақтарға кіреді. Бүгінгі шараның өзектілігі де ертеңгі көктемгі су тасу кезінде төтенше жағдайлардың алдын алу және олардан қорғану жолдарын қатаң сақтауды көздейді. Ақпанның басында әкімшілікте жиналыс өткізіп, онда су тасқыны кезіндегі шаралар жоспарланып пысықталды. Осы жоспарда барлық жұмыстар қарастырылып, жауапты органдарға тапсырылды. Қазір төтенше жағдайлар департаменті күшейтілген режимде жұмыс жасап жатыр. Әр қауіпті аумаққа ішкі істер органдарынан бақылау қойылып, әр күні судың деңгейіне сараптама жүргізіліп тұрады. Жиналыста барлық саяжай қауымдастығы басшыларына судан сақтық шараларын күшейту жұмыстары тапсырылып, қауіптілігі басым аумақтар таныстырылды. Все жители, проживающие на территории садоводской товары. Саяжайларда мекендеп жатқан барлық халық қауіпке дайын болуы керек. Адамдар жауапты органдар тарапынан дер уақытында хабарландырылуы керек. 15 наурызға дейін барлық қауымдастық басшыларымен бірнеше жиналыс өткізіледі. Қауіп қатерлерден сақтану жолдары ескертіледі. Шаһарымыздағы негізгі су басу қаупі жоғары аудандар Жайық, Шаған және Деркөл өзендерінің төменгі аңғарларында тұрған Орал 1, Орал 2, Спутник, Омега, Төлпән және Шаған гараж кооперативтері. Жандос Хамза, Манарбек Кушелев, Рустам Жұмашев, ТДК42 телеарнасы. Қаламызда кеңейтілген бос орындар жәрмеңкесі өткізілді. Халықты жұмыспен қамту орталығы мен қалалық прокуратура және Нұр Отан партиясы бірігіп ұйымдастырған шараға қатысып, жұмысқа тартуды көздеген халықтың қарасы қалың болды. Бұдан өзге аталмыш жәрмеңкеде алимент төлеуге мүмкіндігі жоқ борышкерлерге жұмыс ұсыну қарастырылған екен. Толығырақ тілшіміз сабақтап береді. Жұмыспен қамтуды оңтайландыратын жұмыс беруші мен жұмысқа қабылдаушы тараптың келіссөздер алаңына айналған жәрмеңке әдеттегідей жастар мәдениет үйінде оздырылды. Өз білімі мен біліктілігін тиісті салаға жұмсап, жұмысқа тұруды көздеген халық жәрмеңкенің басталуынан бір сағат бұрын жиналған. Мұнда бос жұмыс орындарын ұсынушы кәсіпорындар өкілдерінің кеңестерінен бөлек сұранысқа ие мамандықтар туралы мәліметті көгілдір экраннан бақылауға болады. Жалпы бұл шарамызға қаламыздағы 43 мекеме, ұйым, жеке кәсіпорындарын қатысып отыр және 415 орынға сұраныс беріп отыр. Бұндағы негізгі мақсатымыз қаламыздағы жұмыстық деңгейін төмендету және жұмыс беруші мен жұмыс іздеушіні кездестіріп, оларды тұрақты жұмысқа орналастыруды осы біздің мақсатымыз болып табылады. Болашақта бұндай игі шараны, өзіні ақтаған дәстүрлі шараны ары қарай да жалғастыратын боламыз. Жәрмеңкеге 400-ден астам бос жұмыс орындарын ұсынушы 43 кәсіпорын қатысты. Сұранысқа ие мамандар арасында көш бастағандар электрик, жүргізуші, тәрбиеші мен мұғалімдер және медициналық саласының қызметкерлері болды. Біз деген Орал құю механикалық заводына токарлар мен зубарщиктер іздейміз. Технолог промышленного производства. Молодежь в основном идет без образования. Біздің кәсіпорынға техникалық мамандықты игерген қызметкерлер қажет. Бүгінгі таңда оларды жұмысқа жұмылдырып, тәжірибеден өткізіп жатырмыз. Бұдан өзге қызметтік өсуде қарастырылған. Сондықтан арнайы мамандықты игерген мамандарды қабылдайтынымызды хабарлаймыз. Себебі көбінесе гуманитарлық факультеттерде білім алып, жұмыссыздықтың салдарынан зауытымыздан жұмыс іздеп келетіндер көп. Еңбек нарығына өз орнын иеленуді көздеген адамдардың арасында жас түлектер де жұмыстан босап қалған тәжірибелі мамандар да болды. Мен мамандығым құтов, яғни химиялық заттардың органикалық өндірісі, химическая технология, органический веществ. Сол өзім мамандығым бойынша жұмыс іздестірудемін. Қазіргі таңда бұл мамандық жастар жағында өте актуалды болып келеді. Сонымен қатар қыз баласына біз мамандық бойынша жұмыс іздеу қиынырақ болғандықтан үмітімізді үзбейміз сонда да. Жұмыс іздеп жүрмін, мында жұмыс істегесі, сосын мында келдім сол жұмыс себебімен. Бір айдай болған, Атырау облысында жұмыста болдым, жұмыста объем бітті, біткеннен кейін осы тағы басқа жұмыстар қарастырып жүрмін, жұмыстан ыңғайы шықпай жатыр. Бұдан өзге жәрмеңке барысында сот шешімінің орындалуынан бас тартпайтын, бірақ тұрақты жұмыс орындарын жоғалтып, алимент төлеуге мүмкіндігі жоқ борышкерлерді жұмыспен қамту да қарастырылған. Осы орайда 300 борышкерге жәрмеңкеге шақырту жіберіліпті. Шараның басты мақсаты енді жұмысы жоқ тұрақты алимент бойынша борышкерлерге жұмыс тауып беру. Осы
бірінші түпкілікті мақсат департаментке сол борышкерлердің уақытылы балаларының алименттерін төлеу, сонымен қатар балалардың уақытылы алименттерін алып тұру. Айта кетелік, кеңейтілген бос жұмыс орындары жәрмеңкесінде жастар практикасы, әлеуметтік жұмыс орындары мен қоғамдық жұмыстарға қатысты кеңестер берілді. Айдана Мауленқызы, Махамбет Хансултанов, Александр Грабарев, ТДК Хрейка телеарнасы. Қалалық ішкі істер басқармасының әкімшілік полиция бөлімі әкімшілік айыппұлын төлемегендерге шара қолдану мақсатында жедел алдын алу жұмыстарын қолға алған. Борышкер жедел алдын алу жұмыстары ақпанның 20-28 аралығында жүзеге асады. Шараның шеңберінде бүгінгі күнге дейін 500 мыңға жуық айыппұл өндіріліп үлгеріпті. Полиция қызметкерлері егер борышкерлердің қарызын уақытылы өтемеген анықталса, тағы да айыппұл салынатындығын ескертуде. Жергілікті полиция қызметімен Орал қалалық ішкі істер полиция бөлімінің қызметкерлерімен бірге өткізіліп жатқан шара қазіргі таңда мына Қазақстан Республикасының әкімшілік кодексінің 669 бабына сай төленбеген кісілерге әкімшілік хаттама толтырылып сотқа жолданып жатыр. Келер апта басында православтық христиандар үшін тыйылу рәсімі басталады. Бұл діни мерекені шіркеу қызметкерлері ірімшік аптасы деп те атайды. Ал бұл апта бойына христиан діні ұстанушыларына келер аптадағы тыйылу мейрамына қызу дайындалуда. Аталмыш мейрамда ішімдік ішуден және ет тағамдарын тұтынудан тыйылады. Ал апта соңы кешірім жексенбісі деп аталып, бұл күні жаратқанға дұға қылып жасаған күнәларына кешірім тіленеді. Бұл мерекеде бір-бірімізге қол ұшын беріп, барлық өкпе реніштерімізді ұмытып, кешіруіміз керек. Сонда ғана жаратушы бізді де кешіреді. Жақын жуық тума туыстарымызды ұмытпай, осы апта ішінде бір-бірімізге қонаққа барып, қал жағдайларымызды білгеніміз абзал. Бірақ шектен шығып, көп көңіл көтермей, ішімдіктерді де тұтынбағанымыз үшін. Себебі бұл кешірім күні. Құрметті көрермендер, арна тілшілері дайындаған жаңалықтар легі осындай болды. Қадірмен дағайын, астарлы ақиқаттарыңыз болса, біздің телеарнамызға хабарласуды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше сау, аман болайық. Назарларыңызға ақпан айының 25-ін арналған ауа райы болжамын ұсынамыз. Орал қаласында жауын-шашын күтіледі, күндіз 4 градус жылы, түнде 1 градус нөлден төмен. Ақтауда күн ашық, күндіз плюс 5, түнде минус 5 градус. Ақтөбеде күн құбылмалы, күндіз 2 градус жылы, түнде 3 градус аяз. Атырауда күн ашық, сынап бағанасы күндіз 4 градус жылылықты көрсетсе, түнде 1 градус суықты көрсетеді. Көкшетауда күн ашық, күндіз 4, түнде 12 градус нөлден төмен. Қостанайда күн ала бұлтты, күндіз 4, түнде 8 градус аяз. Қызылордада күн жауын шашынды, күндіз 4, түнде 1 градус нөлден жоғары. Павлодарда күн құбылмалы, ауа температурасы күндіз 6, түнде 15 градус суықты көрсетеді. Петропавлда күн құбылмалы, күндіз 5, түнде 15 градус нөлден төмен. Талдықорғанда күн бұлтты, күндіз 2, түнде 12 градус аяз. Таразда күн ала бұлтты, күндіз плюс 6, түнде плюс 2 градус. Өскеменде күн ашық, ауа температурасы күндіз 3, түнде 10 градус суықты көрсетеді. Қарағандыда күн ашық, күндіз плюс 2, түнде минус 5 градус. Шымкентте күн жауын шашынды, күндіз 10, түнде 7 градус нөлден жоғары. Алматыда күн ашық, күндіз 10, түнде 1 градус жылы. Елорда Астанада жауын шашын күтілмейді, сынап бағанасы күндіз 2 градус жылылықты көрсетеді, түнде 6 градус суықты көрсетеді.